Әртүрлі жастағы көрермендерге арналған фильм. Киноны жаратқан қандай тылсым екен дейсің? Тылсым емей немене? Тірі жан көзге көрінбес, өзге біреудің қиялындағы бір бейнелердің образына еніп, соның тағдырымен өмір сүреді. Ол қуану керек болса, жадыра безу жимастан күлет. Ол қайғыру керек болса, үнжұрғасы түсіп, түн өрет. Мықты да, мазақ та болып жатады образы. Актер дейміз, өнердің биік тылсымын меңгерген ол пенделерді. Рөлдер әр актер ойдайды. Сіз де ойдайсыз. Көшенді алып та ойдады ол болады. Ал енді кейіпкер жасау, ол тек актер жасайды. Асанәлі Әшімов, кино мен театр ақсақалы, бір туар тұлғасы. Сонау «Амангелді» фильмімен жарық етіп тарихы жазыла бастаған қазақ кинематографиясында бейнесі жарқын үш азамат болса, солардың бірі Асанәлі Әшімов екені даусыз. Ғұмырында 40 шақты фильмге түсіп, режиссер сценарист ретінде тағы да 10-нан астам туындыны жарыққа шығарған. Театр қабырғасында 50-ге тарта қойылымда ойнаған, актердің қай образын алмасаңыз да табиғаты бөлек шығарма. Шындық болу керек. Айш болмау керек, ойнаған ойныңға. Өмірдегі де мысалы. Әлгі ойдай бастасаң, ол өз ойын. Ол халыққа бара алмай қалуы мүмкін. Енді айтып отқан жаңа кейіпкерім сол ғой, кейіпкер. Қайсынан болмасын. Тіпті кейбір, жаңа өзім айтып отқан сол тұлпардыңызды, кейбір моменттер есте қалуы мүмкін. Эпизодтар есте қалуы мүмкін. Бүкіл барлығы болмаса да. Бекіржан мен образға кірдім деп ойлаймын. Тіпті киноға түспей тұрған перерыв уақытында да, демалыс уақытында да сол образда жүрдім. Мынау не сандылар? Немене? Жараса қалып бедіңдер? Азабымды сен көтер. Қызығымды өзім көрем дегілерің келе ме? Ол бола қоймас. Бір Бекіржан болмаса көрер едім қандай өлең айтқандарыңды. Өлең емес, жоқтау айтып шөлгізіп кетер едіңдер. Бекежансыз көрген қызық арам болар бұл өлге. Сандалмасын ешкім. Қазақ киносының тарихында алтын әріптермен жазылып қалған бірегей шығарма. Ұлттың жаны мен болмысын дөп басып сипаттаған, биік талғампаздықтан жаралған өнер туындысы. Жарыққа шыққанына жарты ғасырдай болса да, екінші Қыз Жібекті көре алмай отырғанымыз шындық. Әлі күнге дейін сондағы нәзіктік, тазалықты аңсап келеміз. Анау шеге Төлеген мен Жібектің жастығы ортамызда. Олар жастығымен алды. Сол біздер қоршап жан-жағынан ойбайып бара Қожабек, Гүлпайрыс, Қауқын, Кенжетай. Бәрлік өз орында болды. Дұрыс таңдалған режиссердің тапқырлығы деп есептеймін. Жетістігі деп есептеймін. Сол бізді ұйымдастыра білді. Рас, екі сериялы көркем фильм қазақ киносы мен театр жұлдыздарының басын біріктірді. Атақ пен абырой емес, шынайы біліктілік сынға түскен еді. 1969 жылдың сәуірі Қыз Жібек фильмінің алғашқы материалдары түсіріліп, көркем кеңестің мәжілісінде талқыланады. Жиында Төлеген Бекежанның қасында әлсіз, жасқаншақ көрінеді деп сыналған екен. Кеңеске мүше Шәкен Айманов пен Ғабит Мүсіреповтің көңілдері толмаған деседі.
Асанәлі Әшімов сомдаған Бекежанның образы салмақтырақ түссе керекті. Десе де, келбетті де, ізетті төлеген рөлін Құман Тастанбеков өз деңгейінде алып шықты. Көрерменнің жүрегіне жол таба білді. Алдияр! Айта ғой, батырым. Айтсам, не ерермін көшіңе, не ермеспін, соны айтқалы келдім. Аңыз бай қалды. Әділ байлан болар мекен деп, сон сұрағалы келді. Қалауыңды айт дегенім бар еді. Сон айтқалы келді. Берсең, ат тізесін қостым деп кетем. Ал бермесең, ат құйрығын кестім деп кетем. Шында жіберді жақсы көрдім. Оны шыласыптығы әдемі қыз қалай жақсы көрдім. Өмірде сол төлігі мені көп қостығы ақыры. Той жасадық. Мен басқардым тойды. Бұл өмірдегі достық. Атырау облысының Құрманғазы ауданына барған сапарында бір отбасына түседі жас мамандардың. Сол ауылдың малдары ері болса керек. Асанәлі Әшімовпен Құман Тастанбеков келгеннен кейін төрлеріне отырғызады. Талай өнер туралы әңгіме айтылады. Сол үйдің 4-5 жасар қызына батасын бергіздіртеді бұл кісіге. Жап-жас жігіттер, 40-қа әлі тола қоймаған қылшылдап тұрған жігіттер сөйтіп отырып, солар маңдайынан сүйіп, мейірлене иіскеп, екеуі де ақ батасын беріп жібереді. Бір осындай дүниелері адамды сүйсіндіреді. Асанәлі Әшімұлы 1937 жылдың мамырында Жамбыл облысы Сарысу ауданы Жайылма деген жерде дүниеге келді. Ашаршылықтың нәубеті, халықтың есін жия алмай жатып, артынша соғыс келді. Шаңырақтың тірегі болып отырған ерлер белгісіз майданға аттанып жатты. Солардың арасында ағасы, інісі қазға тартырып, Әшім деген кісі де кете барыпты. Сонда бала Асанәлі 6-ға толар толмас жаста екен. Апам бейшара 23 жасында қалды. Осы ұл бар, ек қыз бар деп. Ек қыз болса да Алла Тағала өзі алып кетті. Сонымен 23 жасында осы бір баланың өмірін күтіп, осы баланың өмірін ұзақ өмір күтті. Орта білімі бар бозбала Алматыға мал дәрігері мамандығын игермекке келеді. Барған жерінде конкурс үлкен. Ауыл шаруашылық мамандарының сұранысы артып тұрған шақ. Бағына қарай Құрманғазы атындағы Қазақ ұлттық консерваториясына қабылдау жүріп жатты. Актер түгіл киноның не екенін білмеген жігіт театр факультетіне қабылданды. Мен өмір осы актер болам деп ойлаған жоқ мысалы. Қайдан біледі анам? Маңдайында жазу жоқ талантты білеген. Сол оқи келе, біле келе, үйрене келе, көре келе сол ойында қасиет. Туындайды. Талант деген ол намысқа ойласты. Намыс. Намысшылы ол керек. Намысшылық алып ол талантты алып қалады. Неге басқа да мен қалам? Әй қош, менен басқа да бар ғой. Болады ғой. Ертең адам мына деген жалқаулықтар көп. Жалқаулық көп нәрсені төмендетеді. Өсек, өтірік, мақтаншақ. Еріншек бекер мал шашпақ. Бес дұшпанын білсеңіз дейді Хакім Абай. Иә, жер бетіндегі екі аяқты пенденің бойында жағымсыз мінездер баршылығау. Солардың басында жатып шер жалқаулық, даңдайсыған менмендік тұрса керекті. Адам өзін өзі қамшылаған сайын оза шабады екен. Әрине, алдында жетер мұраты мен мақсат анық болса. Бұл өте мынау сырттан қарағанда жеңіл желпі сияқты осы еңбек. Бірақ өте өте қиын, жүрегіңменен, жаныңменен, қаныңменен, соның бәріменен бүкіл организмді қосу керек. Сонда бірдеңе шығады. Бірдеңе шықпаса бұл салада бекер жүрсің онда. Бұл өмірге бекер келдім. Бұл профессияны бекер таңдадым. Жалындап тұрған бойда қабілет бар. Көрген жанды иландырмай қоймайтын жарасымды келбет кескін тағы бар. Асанәлі Әшімов студент болып жүріп киномен театрға араласты. Сергей Қожамқұлов
Шәкен Айманов, Құрманбек Жандарбеков, Қанабек Бейсейтовтердің дүркіреп тұрған дәурені. Қазақ театры мен киносының тыңылып толқыны етті. Аға буын өкшелеп келетін жастарды үйретуден жалыққан жоқ. Соның да үлкен әсері болды ма, жас актердің қабілеті шыңдала түсті. Майраның мінезі ағайын туған кесе дастырхан ашық. Осы ағайын туған алдында апамды қандай күтті? Апамды тура өзінің үйдегі жаңа кішкентай баладай күтетін тұғын апамды. Апам сол келінің жақсылығынан ешқандай мойын еш жаққа бұрмай, баланың жақсылығынан ағайынның ортасында әлпештеліп өтті. Шәкен Аймановтың қолынан туған екі сериялы детектив жанрындағы тұңғыш қазақ фильмі. Есте болса, 1920 жылдардағы Қытайдың Шынжан ұйғыр аймағындағы тарихи оқиғалар баяндалады. Ақ гвардияшы атаман Тутов бар. Құйтырқ әрекеттерін іске асырып жүрген бандының жолын кесу чекист Шадияровқа жүктеледі. Асанәлі Әшімовтің кейіпкері өз өмірін қатерге тігіп жүріп, Шадияров берілген тапсырманы орындап шығады. Осы фильм үшін 1972 жылы сценарийін жазған Михалков Кончаловский мен басты рөлді сомдаған Әшімов Қазақстан мемлекеттік сыйлығын алды. Мә. Ұста. Бар. Кет енді. Тоқта. Құлжадан келдің бе? Жүгіншақтансың ба? Құлжадан. Есіңде болсын, онда менің туыстарым бар. Зат енді. Атаманның ақырындағы Шадияровтың образы актермен біте қайнасып кетеді. Бірнеше фильмді біріктірген трилогияға жалғасады. 1977 жылы Елдар Оразбаев Транссібір экспресін түсіреді. Әшімовтің актерлік шеберлігі көпті мойындатады. Кей ақпарат бойынша, одақ бойынша 24 миллион көрермен көрген деседі. Ағай, сіз кім боласыз? Ей, тәкаппар дүние, маған да бір қараш. Танимысың сен мені, мен қазақтың баласы. 1989 жылы Асанәлі Әшімов сценарийін жазып, Игорь Вовненко режиссері Манжур нұсқасын түсіретті. Тағы 20 жылды артқа салып, хас шебер Қасымханның образын қайта тірілтеді. Режиссер Қуат Ахметовтің Қамырзасы көпшілікке жол тартқан еді. Көңіл күйіңіз қалай? Жаман емес. Мүмкін бір өтінішіңіз, тілегіңіз бар шығар. Туған еліме қайтуым керек. Кинолар түсіріліп, театрда спектакльдер сахналанып жатты. Үйде береке болды. Қосылы Мәди мен Сағида ер жетіп, біреуі архитектураға бет бұрса, екіншісі әкесінің жолын қуып, актер болды. Құйрықты жұлдыздай жарқ етіп өшкен бір тумадарын Шоханның бейнесін. Шыны керек, Сағи Әшімов арқылы таныдық. Әке! Балам, халық сені сайлап еді. 24 дауыс сені болдап, 14-ті қарсы болды. Бірақ патша өз қалағанын істеді. Аға Сұлтан етіп ерден Сандыбай ұлын тағайындады. Асанәлі Әшімовтың режиссер ретінде қолынан шыққан туынды. 4 сериялы Шоқан Уәлиханов фильмі 1986 жылы Қазақстан мемлекеттік сыйлығын алды. Актердің өзі Шыңғысты сомдайды. Одан кейінгі Қозы көрпеш Баян Сұлу фильмі Әшімовтің режиссерлік шабытына дем бергендей. Бұл Асанәлінің творчествосында бұның рөлімен қатар қалжыны бірге жүреді. Қалжығымен бірге бұның жомарттығы бірге жүреді. Онымен қатар бұның адами процесі, адамға деген қарым-қатынасы, әлем тануы, өзін өзі тануы. Мұхтар Әуезов атындағы Қазақ мемлекеттік академиялық драма театрында Әуезовтің Абай қойылымында Керім, Еңлік кебегінде Кебек,
Қарағыпша қобыландысында Айшуақ, Шыңғыс Айтматовтың Көктөбедегі кездесуінде Иосиф Татаевич, Шекспирдің Юлий Цезарінде Юлий Цезар, Әбдіжамал Нұрпейісовтің Қан мен терінде Еламанның образдары сомдалды. Екеумізді мәңгіге қосатын осы жыз. Асекең, мен үшін әрине дана да дара. Даналығы шәкірт тәрбиелеп, жаңадан өзінің атында студия ашып жатқандығы даналығы. Бұның бәрі енді кейінгі ұрпаққа сабақ болсын, кейінгі балаларға тәрбие болсын деп өзінің ойы. Табиғатымыздан мақтауды ұнататын халықпыз. Кейде асырып та жатамыз. Дәл Асанәлі Әшімов туралы не айтылса да көп болмайтын сияқты. Бүгінде 80-нің сеңгіріне шыққан ақсақал табыс пен бақыттың шыңырауында тұрып, бір мезетте үздігіп құлап, қайта тұрғанның өзі қажырлықтан дерсіз. Уақыт сияқты адамның да тағдыр өзгеріп тұрады. Бұның тағдырында талай келеңсіз оқиғалар да болды. Келеңсіз дегенім мысал үшін бір үйде бір жылдың ішінде үш адамнан айырылып қалған кезі болды. Екі ұл оқыды. Бүгінде тірі болса солардың өзі 60-қа да жетіп қалар еді. Шешесінен айырылған. Осының бәріне мұңайып кетпей, жасып кетпей, бүкірейіп кетпей, қастырып өмір арқылы, өзін сүйікті профессиясы арқылы жеңген адам. 90-шы жылдар қазаққа ауыр тиді. Сенген үкімет құрдымға кетті. Жоқтықтан халық тентіреп жүрді. Сол қысылтаяңды Асанәлі Әшімов өзінше бастан өткерді. 1993 жылы шаңырағының ұйтқысы жұбайы Майра Айманова ұзақ сапарға аттанып кете барды. Сол сынақтан сүрінбей әйтір өтті. Қорықты, қандай жағдайға ұшырап өтеді. Ең алдыменен Майра қайтыс болды. Майраның артынша Мәдия қайтыс болды үлкен ұл. Екеуінің арасында 6 ай жүрді Сағи мен екеуінің арасында. 6 ай бір жылдың ішінде. Сонда Сағи қайтыс болды. Сағи қандай еді өздеріңіз білесіздер. Кеше Шоқанда ойнап, жарқырап жүрген Сағи. Мен қазақша айтсам көз дейді ме білмеймін. Әйтеуір Алла тағала жұлдыз қылып алып келді, ақты жасынан түсірді. Есімде осы бір нәрсеге астына түсіп кеткем. Су алып шығайын деп, сонда бір таңертең болатын. Мен көтеріліп келе жатқанда кереуеттің ернеуін беті ұрып, әттең балалар мен неге жалғыз тастап кеттіңдер деген. Мен сол дауысты естідім. Сол минуттан бастап мен өзіме серт бердім. Бір минут, бір сәт жалғызға қалдырмауға. Әрине, жүректегі жара жазылмайды ғой, бірақ сол жараның ашылып кетпеуіне қызмет етемін деп. Адамның маңдайына жазылған бір бейнет бар екен. Тек қиындықты қай шақта көреріміз беймәлім. Бірінен соң бірі келген ажалдардың тізбегі анасының қазасымен тоқтағандай. 2002 жыл. Халық сүйген Асанәлі Әшімов әбден қажып, өмірден түңіліп, ауруханаға түседі. Қалған ғұмырына үміт отын жаққан сол бір бейнені ақсақал ақ қалаттылардың арасынан жолықтырды. Сонда таң ата бір қатты толғаныс тебіреністің үстінде әттең алаштың азаматы, елдің еркесі басына осындай ауыртпалықтың түскенін-ай, бір бала қасында болғанда ғой. Сондағы тебіренісім, менің қолымда болса, мен осы кісіні бақытты етер едім
деп өзімше қиялдадым. Әкем менің анамды үйдегі режиссер деп атайды. Өйткені анам барлық нәрсені болмай тұрса, онда анам оны көмектесіп, сөйтіп жасайды. Нар тұлғаның тұяғы. 11-ін толтырып отырған мына бала да Асанәлі. Әкесі сияқты бұл да актер болуды армандайды. Мен қойдым. Осы ұл бала екенін білгеннен кейін жаңағы Узидан Асекеңе қолқа салдым бір күндері. Әрине түсінем, қазақта бұндай үрдіс жоқ. Тек Асекеңе айтқанда өмірден жас кете ма, кәрі кете ма, бір Құдайдың қолында ғой. Осы баланың атын сіздің атыңызды қойсақ, көзім жұмылғанша осы ат аталып тұрса екен, ізіңізді басса екен, сіздей болмаса да сіздің басқан ізіңізді жаңғыртып отырса екен деген менде бір тілек болды. Мен Томирис деген киноға түсейін деп едім, сол кастингқа бардым. Сол кастингтен бір басқа бала өтті. Әкем айтты, мен де бірінші кастингте өте алмай қалған басқа бала адам өткен деп айтты. Актер болғаннан кейін болу керек, бірінші болу керек, болмаса бордай тозу керек. Кейін кезде байқаймын, біз сахнада еркін ұстайтын бір қасиеті бар екен. Есімді жаңғыртып отыру Әшімовтер әулетінде үрдіс. Сағи кетті, өмірге Сағина келді. Қазір әкесінің қасында. Жас болса да Бағдат Әшімова бойжеткенге анасындай қамқоршы болып отыр. Бойжеткен өнер колледжінің соңғы курсында оқып жатыр. Актерлік мамандықты қалап еді. Әкесі онысын құптамайды. Өмірінде қандай жағдайлары болғанын айтты. Және де ол өте қиын маман деді. Сол үшін қыз балаға өте қиын болады деді. Ол кісіні ешкіммен салыстыруға болмайды. Өйткені оның орны бір бөлек. Және де біздің үйде ол кісіге, әкеме қызмет етеміз деп уәде бергенбіз. Жатсам, тұрсам, тілерім 100-ге жетсе екен, баласының осы өскенін көрсе екен, немерелер орнықса екен, шөбере сүйіп отырмыз, шөберенің қызығын көрсе деп, қызды өз орнына қондырса, енді халқы елі алақанында ұстап тұрғанда, қазіргі медицинаның дамыған заманы, неге 100 жасамасқа, неге 120 жасамасқа. Мен енді өзім дәрігер болғандықтан барымды салам. Жақында біз бір Түркістанға бар, сол Шымкентте өткен жаңа жолды басып бере жатырмыз, 160-170-ті. Бір ғайы тоқтап, Асанәлі алдында отыр, мен алдында отыр. Тоқтап, шопырға айтты, аш бесікті отыр деді. Шопыр отыр, анауын кел деді бейді. Сасып, аға қатты жүрді. Немен әкем өлді ме? Қалай? Бүгінгі кезе көтіп отыр. Қанша түсті? Түскеніңізді аға жүрді. Қалай? Түк тапқан жоқсың ба? Неше тапты? Әкел тапқан. Қолында бір 5000 кез бір күн бересің. Алды дастан әліп қалдағыса болды. Артта бір автобус келеді. Әртістер дей ма? Жөндіп қарап ал. Құтың ба? Оттыр солай. Бетті кетті. Сенің келі жатты жолды. Әй, сен не байқадыңыз ба? Әй, не байқып шын? Менің тағы да бір оригиналист көрдім. Ол не деген? Әй, өмірде ғайден пәр алған адам жаңғыз ашығымын. Ел таныған Асанәлі Әшімов бүгінде ардақты ақсақал, ақылшы, қамқоршы, көреген. Жас келді деп жасқанып отырған жоқ.
әлі де сүйген халқы үшін керебездік пен әсемпаздықтың тұмарын түсірмеген ері. Қазір енді қартайған сайын жұмыс көбейіп кетті. Театр көркемдік жетекші. Өнер академиясында екі курсым бар. Қазақстан театрларының ассоциациясының президентімін. Оларда нелері көп, театр фестивальдары көп. 80-ден асқаннан кейін олай-былай жүре беру өте қиын. Демалуға бару керек, үйдің шаруашылығы. Ол да жұмыс үлкен. Осының бәрі жаңағы ұзағырақ өмір сүруіне жәрдемдесетін болу керек.